8. sınıf okuşuları, kanalıma hoş geldinizdir. Kanala tırkınız, videonun sonuna gittiğinizdir. Bugün sizlere Kazakistan tarih bölümünden olan 90'lık tapsırmasını taldaydım bolanım. Birinci tapsırma, avtorlardan onların kaldıran bilgilerine sakistendirmek. Yani ki, 4 avtor bilgen, su avtorun direktörü var. Yani, birinci bize Makselin, ikinci Frisk, үшінші Геродот, төртші Диодор. Яғни деректерді Европада Метадия көлінің маңында өмір сүретін және басқа халықтардың ерекше стиль халқы бар, олардың аты сарматтар. Осында сарматтар стильдерін жерін күшпен меңгеріп халқын қанға ұшыратты. Қысқасында бұндар ертелі кеш ат үстінде түспей де маңызды істер туралы кеңестері болса, кеңесте де ат үстінде отырықта өткізеді екен. Қысында бұндар соғыс болмаған кезде тынығады, әрі қамсыз тіршілік етеді, әркім қолында барында қанағат етеді. Сіздер тапсырманың төрт автордың деректерін әріптер арқылы белгілейсіздер. Мысалы, біріншісінде А болса А, екінші С болса С деп тапсырасыздар. Яғни бізде бірінші тапсырманың үшін төрт ұпай. Екінші тапсырма. Директорин өз білімді пайдаланды, сұрақтарға жауап беріңдер. Кеңестерін қызарады құндарды өбілегі қарта қойған құндардың мемлекетті. Яғни Қытайлар құндарды қорғаны үшін біздің заманда бұрынғы 3-ші ғасыда ұлы Қытай қорғаны салынды. Біздің заманда бұрынғы 180 жылы Қытайда хан әулеті император Гоу Цю құндардан жеңілгеннен кейін мөденің алдына баси тыныштық пен бейбітшілік туралы келісімшартқа қол қоюға жыл сайын салық төлеуге туралы мәжбүр болды. Құндардың батыс қарай қоныс аударуының екінші толқыны біздің заманымыздағы 93 жылы басталды. Өз кезегінде құндардың қысымы орталық қазақстандағы сырдарияның солтүстіктегі сондай арал теңізі мен каспий маңындағы тайпаларды қозғалысқа түсірді. Бұл үрдіс толқын секілді үздіксіз жүріп біздің заманымыздағы 19-ші ғасыры аралығындағы 300-ші жылдан аса уақыт созылды. Біздің заманымыздағы 5-ші ғасырдың басында құндардың жүруші Ругео Дунай жерін басып алып қазіргі Венгрия жеріне Батыс империясын құрған. Сұрақ сіздерге енді құндардың көрші мемлекеттер анықтайсыздар. Құндар мен ұлы Қытай қорғанының салынуы арасында қандай байланыс бар? Үшінші құндардың батысқа жылдың негізгі себептері анықтайсыздар. Төртінші құндардың батысқа жылдың екі өзгерісін көрсететін боласыздар. Яғни біз екінші құндар бойынша 5%. Үшінші тапсырма. Өзге Қытай жерінде өмірсүрген 3 тайпалық одақтың орналасуын қисын картаға көрсететін боласыздар. Яғни елі Қазақстанда өмір сүрген 3 тайпалық орны қай жерде орналасты өмір картаға жазып көрсетесіздер. 3%. Төртінші тапсырма. Ұлы жібек жолының маңыздылығын түсіндіріп дәлел келтіресіздер. Яғни ұлы жібек жолының пайда болу және дамуына 2 маңыздылығын көрсететін боласыздар. Ұлы жібек жолы өткен елдің қалыптастырылуын екі елде ұзартатын боласыздар. Ұлы жібек жолының сауданың дамытудағы орнын түсіндіріп дәлел келтіресіздер. Ұлы жібек жолы бүгінгі күніндегі қайта өнеру идеясын түсіндіріп дәлел келтіретін боласыздар. Жалпы төртінші тапсырма бойынша 8 ұпай. Тапсырмаларды тоқталайық жауаптарына. Бірінші тапсырма бойынша бізде 1-де С, 2-де Д, 3-де А, 4-де В. Екінші тапсырмада үшінген қаңылы Қытай, екінші ғұндардың қорғаны үшін Қытай мемлекеті 2 жылда ұлы Қытай қорғаны салды. Үшінші ішкі қатыстар мен сыртқы қысымның күшеюі, төртінші орталық Қазақстандағы сырдарияның солтүстігіндегі сондай арал теңізінің каспий аймағында тайпалардың қозғалысқа түседі. Төртінші венгрия жерінде батыстан империясын құрды. Яғни оқушылар сіздің басқа да дұрыс жауаптарыңызды қабылданады. Сіздер осы берілген жауаптың барлық үшін алмаңыздар өздеріңізді не білесіздер, соны да жасаңыздар болады. Үшінші тапсырмада бізде ғұндар және сарматтар. Үшінші тапсырмада бізде яғни үш тайпалық одақ болып тұр. Бізде үшінші тапсырмада яғни ғұндарда қаңылы үстінде сарматтар үш тайпалық одақ. Ұлы жібек жолы төртінші тапсырма.
пайда болу мен дамуу бул жибек саудасына байланыштуу. Экинчи биздин заманга чейинки 2-чи гасырдын орто чагында жибек жолу элчилик менен саудасаттык тураптуу желиси ретинде кызмат баштады. Улуу жибек жолунун багыттары бул Иран менен Сирия. Улуу жибек жолу боюнда мамлекеттер өздөрү өндүргөн товарларды чөйрөгө сата баштады. Мисалга алып болсок, Кытайда жибек тасмалдана баштады. Екіншіне, ұлы жібек жолы өз маңызын болуы болған жоқ. Әлемдік деңгейде батыс Еуропа, батыстай трансұлттық жолы салынды. Жалпы бізде 20 ұпай, егер біздегі пайдаларына қараса, өздеріңіз достарыңызбен сақтастығыңызбен бөлісіңіздер. Осымен бізде 790-дағы 90-дық тапсырмамыз аяқталды. Алған бағаларымызды комментарий бөлімінде қалдырып кетіңіздер.